Қайырлы күн, құрметті көрермен. Мен журналистика мамандығына талапкер Еркін Нұрым. Бүгінгі бейнероликтің тақырыбы мен таңдаған мамандық менің қаламда. Тараз қаласында журналистика саласы қалай дамуда? Бірге көретін боламыз. Тараз қазақ медиасының нағыз ұстаханасы десек артық етпейді. Түрлі таланттарды шығарған бұл топырақ Шерхан Мұртаза сынды журналистика пірлері мен небір бас редакторларды, небір қаламнан от ұшқындаған майталман мамандарды да түзеткен. Бүгінде де Тараз журналистикасы дәстүр мен заманауи трендтерді ұштастырып келеді. Болашақ мамандығымның қыр-сырын зерттеу үшін дәл қазір біз өңірдің басты медиа ошағы Жамбыл телеарнасының алдында тұрмыз. Жамбыл телеарнасының қызметкерлерінен мекемені таныстыруын өтіндік. Басты мамандар осы жақта отырады деп айтсақ та болады. Мына жақта орыс редакциясы, мына жақта қазақ редакциясы жиналыс өткізетін пресс-клуб. Басшылар осында журналистерге белгілі бір тапсырмалар береді, және аптаның қорытындысын шығарады осында. Бұл дыбыс режиссерінің бөлмесі, ал бұл арнаның қазақ редакциясы. Мұнда Жамбыл ТВ арнасының Қайырлы таң, Рауан және тағы да басқа бағдарламалары өткізіледі. Келесі студияда арнаның басты жаңалықтары көрермендерге жол тартады. Осы орайда Жамбыл телеарнасының қызметкерімен кішігірім сұхбат жүргіздік. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз? Аты жөнім Райымбаев Мерейхан Жәнібекұлы. Осы Жамбыл облысы телеарнасында редактор және тележүргізушімін. Енді бірінші сұрағым, журналист болу үшін ең маңызды қасиет қандай деп ойлайсыз? Енді басты қасиет деп те айтпауға болады. Негізі адамның бойында болу керек. Жалпы журналистің бойында болу керек нәрсе ол жаза білуі қажет. Белгілі бір тақырыптарға түрлі ойнатып, көрермендерге өтімді қылып жаза білуі қажет. Одан кейін ізденіс. Журналист болдым ба? Өмірінің соңына дейін ізденісте болу керек журналист деген. Түрлі тақырыптар, түрлі әлеуметтік тақырыптар, қоғамның арасында тақырыптар. Басты қасиет демеймін, басты керек қағидаттар осы. Жақсы, рахмет. Екінші сұрағым, жас талапкерлерге қандай кеңес берер едіңіз? Жас талапкерлер, яғни журналист боламын деген талапкерлер. Журналист боламын деген талапкерлерге ерінбеу керек деймін. Одан кейін отбасыдан үлкен қолдау қажет. Неге себебі журналист болғаннан кейін бірден айлыққа тұрып кету қиынға соғады. Ұзақ мерзім стажировка етіп айтқанда. Сол кезеңнен аман есен өтсе, сол кезеңде ата-анасы жақсы қолдаса, белгілі бір жерде жақсы бір жұмыс орнында тілші болып қызмет атқарады деген сондай бір ақыл кеңесімді айтамын. Жақсы, рахмет. Ендігі кезекте Шерхан Мұртаза атындағы баспасөз үйімен танысайық. Ақжол қоғамдық саяси газетінің бас редакторымен танысып, оған сауалдар қойдық. Серіктестігінде 3 газет, облыстық, Ақжол газеті, Знамя труда орыс тілінде, және жастардың арай газеті. 3 газет, Ақжол мен Знамя труда газеттердің 100 жылдан астам тарихы бар. Бізде мына жерде жауапты хатшылар отырады. Мына жерде біздің штаб газеттің несі өшіріп жасалады. Компьютер бөлімі. Бізде газеттің беттің дизайнның бәрі өшіріп жасалады. Айман деген қыз отыр. Бүгін бізде газет шықпайды. Газет негізі дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері шығады 3 мәрте. Сол кезде келеді барлығы. Сіздердің Ақжол газеттеріңізді оқыған кезде жасанды интеллект туралы мақалаларды көп байқадым. Жалпы жасанды интеллект қазір журналистикаға қалай әсер етіп жатыр? Бізде енді газет негізі цифрландыруға ілескен. Қазір барлық жерде цифрландыру, технология дамып жатыр ғой. Бұрын мысалы газет шығару өте қиын болған, баспаханаларда, беттеуде, дизайнерлік мәселелерде. Қазір бізде бәрі шешілген. Өзіміздің дизайнерлік орталық бар. Және де газетті беттеу, газетті жаңағыдағы қатесін түзеу мәселелерінің барлығы осы компьютер арқылы жүзеге асады. Соның арқасында қазір газетті шығару әлдеқайда оңайлаған. Ал енді жалпы Ақжол газетінде бізде 16 тақырыпқа байланысты мемлекеттік тапсырыс бар. Соның бір тақырыбы сол жиі жасанды интеллект мәселесі. Оның енді қазір елге түсіндіру, үгіт насихатын жүргізу мәселелері газет арқылы да жүріп жатыр. Сол тақырыпқа бізге салғанбыз. Сондықтан газетімізде шынында біз жиі мәселесін өте жиі береміз. Келесі сұрақ, газеттің қоғамдағы орны қандай? Енді газеттің қоғамдағы орны қазір президентіміз Тоқаевтың өзі кітап оқуға, жалпы мынау әдебиетті насихаттауға байланысты арнайы жарлық шығарып, барлық мүмкіндік жасап жатыр ғой. Менің ойымша, сол кітап оқу, газет оқудан басталады. Әрине, мынау
қазіргі заманда барлықтарында интернет, қолдарында ұялы телефон болғаннан кейін барып газетке деген сәл сұраныс азайып тұр. Шынында өйткені газет бір қараған кезде жаңағы мынау оқырмандардың сұранысын толтыра алмай тұр. Өйткені тез емес та, мысалы енді сіз енді мысалы қазір Ақордада не болып жатыр, әкімдер не болып жатыр, болмаса басқа облыстарда қандай жаңалық болып жатыр, сіздің ұялы телефоныңызға сол моментте түседі. Ал енді газетте оны басып ол ертең баспаханадан шығып ол ауылға барғанша 2-3 күн өтіп кетеді жаңағыдай. Осы жағынан келгенде газет сәл шабандау екені рас. Бірақ газет те осы заманға қарай бейімделіп жатыр. Біздің газеттер қазір сараптамаға өткен. Әрине енді мынау біздің ақпарат тарату жағынан сәл кемшін қалып жатсақ та, газет мынау жаңағыдағы әр мәселенің төркінін, мән-жайын түсіндіру жағынан сараптамаға өтіп, қоғамдағы өз орнын тауып отыр деп ойлаймын. Болды, рахмет. Рахмет сіздерге де. Бүгінгі сапарымда журналистиканың сан қырлы мамандық екеніне тағы бір мәрте көз жеткіздім. Цифрлық медиа, баспасөз, телеарна барлығының мақсаты бір – халыққа қызмет ету. Мен де болашақта осы саланың кәсіби маманы атанып, қоғамға адал қызмет етуді мақсат етемін. Назарларыңызға рахмет.